оңтүстік жағалауларында 4 триллион текше метрлік газ қорлары табылды. Жағымды жаңалықты Ливанның энергетика және су ресурстары жөніндегі министрі Джебран Басил паш етті. Саясаткердің айтуынша, бұл байлық Израиль шекарасына жақын жерден анықталған. Бұған қоса, бұл аймақта мұнай қорлары да бар. Сондықтан іздеу жұмыстары әлі тоқтатылмай отыр. Джебран Басил Ливан осы саладағы екі шетел компаниясымен келісіп үлгергенін айтады. Оның сөзіне қарағанда, осы олжаның арқасында мемлекеттегі 99 жыл бойы электр қуатының тапшылығына тап болмайды.